Майдың саудасы башыларды маңайдағылардың да ауыспаған. Бәсекелестікті қорғау агенті Қазақстан темір жолы жүк тасымалы компаниясының былығын әшкереледі. Агенттіктің мәліметінше кәсіпорын пойызға арналған мотор майын сатып алу кезінде бәсекелестік заңын бұзған. Яғни бір компанияның ғана сойылын соғыпты. Нақтырақ айтсақ, май өндіретін Хайл Корпорейшн компаниясына ғана басымдық беріп, қалғандарын мемлекеттік сатып алудан бір жолта шеттеткен. Осылайша 624 миллион теңгеге келісім жасасып үлгеріпті. Алайда Қазақстан темір жолы жүк тасымалы мекемесі мұны заңсыз деп санамайды. Сондықтан тергеу қорытындысымен келіспей сотқа шағым түсірген. Біз былтыр локомотивке мотор майын сатып алу кезінде Қазақстан темір жолы жүк тасымалы мен Хил Корпорейшн компаниясы арасындағы бәсекелестікке қарсы келісімдер бойынша тергеуді аяқтадық. Тергеу материалдары қаржы мониторинг агенттігіне жолданды.